Атырау облысы, Исатай ауданы, Жамбай селосында дүниеге келдім. Сонау 1958 жылы 7-ші қыркүйек айында. Менің әкем Сүндет Оразғалиұлы, шешем Шайпеден қызы Күнзира. Ол кісілер, менің әкем балықшы болған. Енді анам үй шаруасында. Сондай ортада дүниеге келдім балықшылар әулетінде. Каспей жағасында бірақ шақырым қашықтықта орналасқан Жамбай деп аталуының өзі менің жетінші атам, сол кісінің жалпы құрметіне қойылған сияқты. Жамбайдың үш баласы Саржала, Жанзақ, Бозай деген үш баласы болған. Сол үш баласының түгелге дерлік сол жерде отыр, сол жерде мекен деген. Сол өлкеде Каспейдің жағасында жаңағы саз топырақты, балшықты ойнап өскен қызбын. Ол кезеңдегі балықтардың, ол кезеңдегі сазандардың кереметтігі сондай. Есімде әкемдер деген осы сазандарды мешок-мешогымен әкеліп, үйге тарататын, табақ-табақ қылып көршілерге. Ол кезде сату деген жоқ. Ол әкелдіме бәрі ортақ, бүкіл айналаңа түгелдей бөлісіп беріп отыратын. Және қара икраны кәдімгі қасықпен жеген қыздың бірімін. Менің анам өзі 11 құрсақ көтерген кісі, бірақ көбісі о дүниелік болды. Енді тірлеріміз алтау едік. Алтаудың да екі ағам кетіп қалды. Тоғжан деген апам бар, өзімнен үлкен. Аға жеңгелерім бар ғой, одан тараған ұрпақтар, Жаңылсын, Ырысқаным деген жеңгелерім бар. Одан кейін төртінші менмін. Одан кейін бір інім, бір сіңлім. Інімнің аты Азидолла, сіңлімнің аты Гүлбаршын. Сол Оразғалидың ең кіші баласынан тараймыз біз. Осы ұлы әжеміз жөнде аңыз бар. Ол менің төртінші атамның анасы, 362 әулие Бекет атаның қарындасы деген. Сол Ақмаңдай деген кісі жөнде аңыз жетті бізге. Енді біз көзіміз көрген жоқ. Шорман деген атамыздың жолдасы болған Ақмаңдай әжеміз. Ақмаңдай әжеміз үш баласы болған. Сарт, Көдебас, Жылқышы деген үш баласы қалған. Шорман атамыз о дүниелік болып кеткен. Содан елдің ақсақалдары, енді сіз қалай, ел көшіп жатыр. Адай әулеті өзінің енді туып өскен әулеті ғой, сонда қаласыз ба деп сұрағанда әжеміз ақсақалдарға айтқан екен. Мен балаларды жетім қылмайын деп, Орыс деген атамызбен бірге сол балаларды алып бер қарай көшкен екен. Сол Сарт әулетінен біз тараймыз. Аппаға жиғақманбай, сөзге шешен балтанбай, әуле шеше ғатанған, мейірімді жанғанбай. Асыл әже Ақмаңдай, ұрпағыңа бақ қонғай. Аруағың мені жүр қорғай. Біз бала күнімізде сондай өнерді жақсы көрдік. Бірақ біздің кезімізде сонау қазіргідей заман болған жоқ. Өнер деген басқаша қаралған. Өнер деген бір сондай бір жеңіл-желпі, немесе бір сондай әртіс деген ұғымға бір көзқарас өте жақсы болмаған кезең. Сонда да сол бір әнге деген құмарлығым, өнерге деген құмарлығым, Ғарикеңдердің, Ғарифула Құрман Қалиптың, олардың шәкірттерімен келіп бізге концерт беріп елге. Ол кезеңде клубта кішкентай, телевизорде жаңадан ғана болып жатқан мезгілінде концертке халық деген ағылып келуші еді. Ол концерттің үлкендерге программаны ұзақ етіп қояды, бізге оқушыларға алдында қояды. Жарты сағаттық, 45-1 сағаттың көлемінде қысқартып қойылады. Біз өзіміздің концертті көріп аламыз да, кешкілік концертті тағы көргіміз келіп. қайта барамыз, көршілеріміз болды. Шапағат деген, оқила деген кісілер, соның қыздары болды. Сонда өнерлі болды, күй тартты, Өмірбек деген ұлы болды. Солар мен кешке қарай бәріміз естің алдына шығып, о кісілер сол өнерін көрсетеді. Біз соны тамашалап, сол шіркін домбырамен ән айтсам, домбыра тартсам деген арман жетеледі. 7-ші кластан бастап, сол жаңағы көрші ағалар мен апаларымның арқасы, сосын Үймұқан деген кісі болды, атақты күйші. Ол кісі өзі композитор десек те болады, бірақ ол кісі кезінде насихатталмай қалған. Сол кісілердің күйлерін көп адамдар пайдаланып кетті негізінде. Біз енді сабақтан кейін жаңа үйдегі малды, қойларды алып шығамыз далаға, жайылысқа алып шығу міндеті бізде. Сонда Үймұқан атаға айтатынмын, ата домбыраңызды алып шығыңызшы деп. Сол домбырасын алып шығады атам. Сол кісіден де көп нәрсе үйрендім. Сонымен домбыраға деген қызығушылық солай оянды. Содан Қарекеңдердің концертін көру арқылы, олардың шәкірттерін көру арқылы, яғни бір домбырамен ән салудың оқуы бар мекен, шіркін сөйтіп сахнада ән салып тұрсам деп армандадым. Арман алдаған жоқ. Сол арманға жеттім. Енді оған қалай жеттім? Енді 10-ды бітіргеннен кейін біздер енді ол кезеңдерде жаңағы мал шаруашылығының даму кезі, жаңағыдай қой шаруашылығын ұйымдастыру кезеңдер. Біздің кластың балалары көбісі ұшқын, жалын деген мал шаруашылығымен айналысатын бригада құрып кетіп жатты. Бірақ енді мен оқуға деген барғым кеп, Алматыға жол тарттық. Галия деген жаңағы Закария ағамыздың, Ибат ағамыздың қызын, ол кісі біздің ұстазымыз, әр класс жетекшіміз болды. Біздің екеумізді, сол Галия екеуміз Алматыға барды. Алматыға барып, Казығуге тапсырдық. Казығуге екеуміздің де жолымыз болмады, конкурстан өте алмадық. Сосын кері қайтып келдік. Ол сонау 1975 жылы. Соны үйге келдім де, қой онда мен кластастарымен бірге мал шаруашылығына, малға барам деді. Содан оны менің анам естіп, содан Махамбет ауданында Самия деген апам тұратын. Самия апам келіп атқан үйге қонаққа. Содан, ай, мына қыз деген ана мал шаруашылығына мал бағам деп кетем деп атыр. Не істесең де осы қызды алып кет деді апама. Енді малға неге жібергісі келмей тұр ғой енді анамызда, енді қиыншылық болады дегендей. Содан апам алып кетті мені, Сәми апам алып кетіп. Содан Махамбетке барып, қолына не келеді? Домбырамен ән айтам мен деді. Содан Махамбет ауданының мәдениет бөлім бастығы, сол Нариман ағамыз. Сол Нариман ағамыз енді бір жағынан жиен ағамыз ғой енді. Сол Сәми апам сол кісіге алып барды мені. Мына қыз осы мәдениет саласына жұмыс істесе қайтеді? Алсаң қайтеді, домбырамен ән айтам дейді деп. Содан домбырамен кәні, домбырамен әніңді айтып көрші деп. Содан бір-екі әнімді айтып бердім. Содан жақсы-жақсы деп, ол кісі риза болып, сен онда мәдениет бөлімінде бізде деген жаңағы аптаклуб меңгерушілер жетіспей жатыр. Дәл үстінен келдің, сен аптаклуб меңгерушісі болып, мына аудан-аудандарға, малшыларға, анда-санда жаңағы мәдени үгіт бригадасы шығып тұрады. Аптаклуб меңгеруші қылып сені жұмысқа алам деп, ең бірінші еңбек жолым Махамбет ауданында басталды. Сөйтіп өнерге деген өзінен өзі осылай жол ашылды. Содан бір 6-7 ай жұмыс істегеннен кейін Нариман ағамыз айтады, ай, министрліктен біз таланттарды іздейміз деген үлкен бір комиссия келатыр. Сол осы жердегі жастарды іріктеп оқуға алады екен. Сен осыған бағын сынап көрсең қайтеді деді. Атырау қаласына келіп, көп балалар қатысты. Бәріміз жаңағы бірімізден кейін біріміз шығып әнімізді айтып жатырмыз. Содан комиссиялардан 12 адам өттік. Сөйтіп біз 12-міз де оқуға түстік. Оның ішінде енді атақты Ерік Құрман Қалип, бүкіл әлемге танымал Ерік Құрман Қалип дауыс өзінің ерекше. Мен енді Қазақстанның халық артисі Ғарифула Құрман Қалиптың шәкірт атандым. Сабақ беру әдісі де Ғарифенің өте ерекше болатын. Мына жаққа қыздар отырады, мына жаққа ұлдар отырады. Сіз ортасына бір орындықты қояды, өзі анадай жерде отырады. Сосын бір-бірлеп жаңа әнімізді айтамыз. Сосын оқысы арабша жазады ғой. Сосын жаңағы қай жерге келгенде нөмір бойынша айтамыз. Енді біз арабша танымаймыз. Сен кім едің деп әрқайсымыздың жеке-жеке бетіміз болады. Соған репертуарымызда әр баланың репертуарын жазып қояды. Енді әрқайсысы әртүрлі, қабылдауды әртүрлі ғой. Біреу озықта болса, біреу кейіндеу болады, бір әнді біреу 10 күнде үйренсе, біреу бір күнде үйренеді дегендей ғой. Енді Ғарекеңнің сондай біз өзіміз әкеміз сияқты, бала сияқты бізбен ойнайтынды. Жаңағы Ғарекең баламыз енді домбыраң-бұрауын кейбірде таналысын келтіре алмай қалып атамыз. Жаңағы қатты бұрап алып, жаңағы шырылдап айқайлап айтқанда шошып кетеді ол кісі жаңағы. Енді қатты дауыс, оқыс дауыс шыққаннан кейін шошып кетеді де басын тарс етіп солға соғады. Немесе шошығаннан столдың астына кіріп кетеді. Енді шошыттың ғой деген мағананы енді айтпайды бұл кісі. Сондай қимылмен бізбен ойнап жаңағы столдың астына кіріп кетіп. Сосын бұрауыңды енді дұрыс болмағанын білесің де, соны қайтадан бұрауыңды жайлап түсіріп, қайтадан бабына келіп, жөндедің бе деп бүйтіп қып-қызыл боп бүйтіп столдың астынан шығып келе жатады. Немесе столдың басын столға бір береді де, содан тұрмайды. Содан әніңді жөндеген кезде барып, басын жайлап көтереді, бүйтіп басын көтеріп, дұрысталдың ба, жөнделдің бе дегендей. Сондай бір қызықты кезеңдері болатын. Ол кезеңде бір әндерге бір идеологиялық бағыт болып, соған байланысты көп әндердің айтқызбайтын әндерді болды. Мысалы, коммунизм, Ленин туралы әндер айтылды. Ленинизм мәңгі жасайды, Ленин кемеңгер, жаңағы коммунизм туралы әндер көп болды. Бірақ негізінен халық әндері үйрендік, мұхиттың әндерін, сосын термелер. Термелерде қысқа болды. Жаңағы Сартайдың термесі, Естайдың термесі, Өмір термесі, Абыздың термесі, жаңағы Ақтанбердің термесі. Бізге сол кезеңнің идеологиясы. Жыр дастандарды айтатын болсақ, онда тарих жатыр. Бүкіл соғысқан жерлер, қазақтың жерінің қай жерден басталатындығы, бәрі сол жыр мен дастанда. Совет үкіметінің идеологиясы біздің жаңы өзінің тарихын білмесін деген мақсатта біздер жыр мен дастанды айтқызбаған ғой. Егер оны білетін болсақ, біз тарихымызды білер едік. Егемендігімізді алдық, жыр дастанға да мән беріп атыр. Оқу бітіргеннен кейін әр облыстық филармонияның жаңағы жетекшілері, директорлары, басшылары келіп таңдайды. Сол Талдықорған облыстық филармонияға жолдамалдық. Дауысын ғана естіп, тамсанып жүрген сол Жетісу өңірінің жаңағы дәстүрлі әнінің негізін қалаушы Қазақстанның халық артисі Дәніш Рақышев ағамыздың бригадасына жұмыс жасадық. Сол кісінің де көзін көріп, сол кісінің батасын алып дегендей жаңа жұмыс жасап, бір жылдай жұмыс жасағаннан кейін Ильяш Жансүгіров атындағы Талдықорған педагогикалық институтына оқуға тапсырдым. Сол институтта 4 жыл білім алып, қызыл дипломға бітіріп, сол институтта мұғалім болып қалдым. Қазақстанның халық артисі Үлия Тұрдықұлван қазір ешкімді білмейді біле қарасаң. Ол кісі қадымғы атақты опера әншісі. Сол кісінің жаңағы концертін біз жаңағы қостап, Сәуле Тапақова бар. Сол екеуміз екі жағынан домбырамен тартамыз. Ол кісі бір не бір әндерді айтады, керемет қадымға. Әбден сахнаның адамдары ғой енді. Сол кісілердің көп нәрсені қарап үйренді, еңбек жолын басталып, сосын университетке түстім. Соның жанынан Жетісу ансамблі болды. Ильяш Жансүгіров атындағы Талдықорған педагогикалық институттың ректоры Мұрдатай Золдаспекіп болатын. Ол кісі бір өнерге жанашыр адам. Сонда Жетісу ансамблін құрды. Сол ансамбльдің құрамында мен Татьяна Полтавская болды, Қалым Сүлейменіп. Бүкіл Жетісу өңірінің атын осы Жетісу ансамбль шығарды. Сол араламаған жеріміз болмады Жетісу ансамбльмен. Сонау Германия, Болгария, Прибалтика, барлық жерде осы Жетісу ансамбльмен бүкіл республикалық жаңағы үлкен шараларға бізді алып баратын. Жетісу ансамблінің «Молоды семеречи» деген үлкен фильм концерт жасатты. Жетісу ансамблінің арнайы концерт жасатып, алты бақанға келеттім біз. Біз енді оқуда Алматыда жүргенде де енді Талдықорған жақын ғой, көбіне бізді шақырылатынбыз. Жаңағы жеке әнші ретінде де алты бақанның алғашқы қойылымы, немесе жаңағы тамашаның ең бірінші тамаша ашылғанда біз студияда болдық. Тікелей эфирде жаңағы арасында тоқтау жоқ. 7-8 әнді қатарынан айтып шығу керек тоқтамастан. Айта аласың ба? Айтам дедім. Содан 7-8 әнді бір бұраумен, енді бір бұраудың өзін келтіресің, бірақ тоқтамастан бірінен кейін бірі. Қарекеңнің әндері қандай бір 2-3 әнін айтқанда өзің сілең атып шығады. Сонымен 8 әнін айтып, фильм концертті қойшығылаға түсірген болатын алғашқы. Ақын Сара, Ару Сараға кім лайық деген үлкен байқау ұйымдастырылды. Онда 17 мен 23 жас аралығындағы қыздар, яғни Ақын Сара сияқты домбырамен ән айтатын. Мақсат жаңағы Ақын Сара спектаклін қою, соған Ақын Сараның рөлін ойнайтын қыз керек. Ақын Сараға кім лайық деген хабарландыру афиш шықты ғой, соны алып әр жерге жапсырып жүрмін. Бүкіл республикалық байқау болды. Жапсырып жүрмін, бірақ өзімнің соған қатысатынымды ойламаппын. Бір күні менің бірге оққан Талдықорған облысында драм театрда істейтін Галия деген актриса қыз бар еді. Сен нағып Жетісу жерінде домбыра ұстап жүрсің, Жетісудың Ақын Сарасы болмасаң, мынадай болып жатқан конкурсқа қатыспасаң, неғып жүрсің, неге қатыспайсың деп. Сосын мен айтам, мына жерде деген бір гап бар, 17 мен 23 жас аралығында ғой. Менің жасым ол кезде 30-да. Сосын мен қалай қатысам мынаған? Мынаған қатыса алмайтын сияқтымын. Жоқ, қатыс. Сонымен бір конкурсқа қатыстым мен. Сөйтіп Ақын Сараның Ару Сараға лайық конкурсына өтіп, Ақын Сара образын сомдау бақытына ие болдым. Ақын Сара образын шығару оңай болған жоқ, себебі ол спектакль, актрисалық қабілеттің болу керек. Сонымен бұл спектакльмен біз Қазақтың қара шаңырағы Алматыдағы Мұхтар Ауезов театрында осы Ақын Сара спектакльмен аштық. Найманда 200-ді мен наргескен, желкеңді қимағы үшін қойған саптап, елегай бір жан, елегай. Арғынның ағиығы алжығанау, адамын жеңеттіғын жаңа таптақ. Ел салтын ерміндет, білмеген соң көрпеңді ау жамылсаң шау бойға шақтап елегай бір жан елегай елегай бір жан елегай. Әнші Майра, сұлу Майра, композитор Майра деген байқауға кететін жылы, 90-91 жылдары Жетісу жерінде жүріп, алғашқы әндерім жаза бастадым. Сонда бірақ жүрексінем, композитор болу, ән шығару ол қалай болады. Композитор ағамыз жаңын Дәншаға сол кісіне бардым. Аға, осындай конкурсқа кетіп баратырым. Мына әндерімді қарайсыз ба? Мен бірінші рет, алғашқы рет орындайын деп тұрым. Сіз енді осы жерде композитор өзіңіз, сіз көріңізші дедім. Содан Дәншаға қан айтып көр деді. Содан үш әнімді айттым, тоқтатқан жоқ. сосын айтты, ешқандай өзгертпе, осы қалпында апар, жолың болсын деді. Сонымен Дәншағаның батасын алғандық кім екен, елдің бекен, қалыптың қошеметіме, сол бас жүлдесін алған мен. Бас жүлдені қабарлаған кезде жетісулық Гүлмайдан Сүндетова деген кезде бүкіл қалып тұрып қошемет көрсетті. Қалыптың көзайымы әрі бас жүлдені Бибігүл Төлеген апамыздың қолынан алдым. Қазақ мектептері Жетісу жерінде Талдықорғанда өте аз болатын. Нөмір екінші мектеп интернаты болды. Сонда біз Дәншаға екеуміз класс аштық арнайы. Жетісу мектебін Дәнші Рақшыбаға, мен Батыс мектебін сол жерде ашып, алғашқы шәкірттеріміздің өзі консерваторияға түскен, республикалық үлкен байқаулардан жүлде алған сол кезеңдерде. Жетісу жерінің өзі табиғаты қандай әдемі болса, халқы да сондай мені жатсынған жоқ. Сөйтіп Жетісудың бір қызы атандым. Енді Алматыда Жетісудың бір бөлігі ғой. Сол Алматыға қоныс аудардым. Сүйінбай атындағы филармонияның директоры Қабиденте ағамыз жұмысқа қабылдады. Приказды шығарды Алтынбек Қорызбаев. Себебі ағамыз өмірден өтіп кетті. Сүйінбай атындағы филармонияның әншісі болып қабылдандым. Онда да үлкен концерттер бердік. Енді Алматы деген қанша дегенмен өнердің ордасы. Бірінші алғашқы концертімді 1998 жылы үлкен концертімді дворецте бердім. Осы Алматыда алғашқы «Ботам» деген әнге клип түсірілді. «Ботам» әні «Сағыныш сазы» деген әнге клип түсірілді. Моншақтай сезімі шашып, пәк көліктің аймағалаңа. Испанияның 8 қаласын араладық біз концертпен. Ол кезеңде шетелге шығу өте қиын болатын ғой. Францияға барғанымыз сөз алдында бір ерекше болатын. Францияға барғанда менің домбырамды сол жақтың қазақтары ол кезеңде де таңсық қой. Ол кезде Францияда домбырамен ән айтып жаңағы баратын адамдар реткі болатын, сиректей болатын. Сонда жаңа бір Мұстафа деген жігіт келді. Сондағы айтқан сөзі қаз қалпында қазақтың мақалмат елдері, жаңағы үрдісі, салт дәстүрі сақталғандығы, сұрағанның бір беті ұятсыз, бермегеннің екі беті ұятсыз дейді. Осы мақалды бірінші естідім. Мен сол демекші, мен бір бетім ұялып, сізден бір нәрсе сұрайын деп тұрмын. Домбыраңызды берсеңіз маған, ескерткішке. Сондай мақалдар мен естімеген, жаңағы бүкіл қазақтың қаймағы бұзылмаған салт дәстүрін шетелде жүрсе де ұстауы. Біздердің өзіміздің қазақта жүріп, өз тілімізді ұмытып қалып, өз тілімізді сөйлелмей жатқандарымыз қаншама қазір. Өз еліңде жүріп, ал шетелде неше ғасыр бойы өмір сүріп жатқан адамдар өзінің тілін, дінін сақтау. Ол үшін мен ойлаймын, елге деген, өзің отаныңа деген патриоттық сезімің, туған жерге деген, өзіңді өзің құрметтеу, өзің тілің сенің саған керек қой, басқа кімге керек. Өз тіліңді өзің құрметтемесең, сенің тіліңді кім құрметтейді, сенің тіліңді кім сөйлейді. Сол кезеңде мен соны көріп, сонда бізде биші қыздар бар, қазақша білмейді. Сонда айтты, мынау қазақтың қыздар ма дейді. Иә десем, олар неге қазақша сөйлемейді дейді. Сол кезеңде бізде қазақ тілінің жаңағы өте әлсіреп тұрған кезі, әлі күнге шейін біздің қазақ тіліміздің өз дәрежесінде, өз биігінде көтерілмей келе жатқандығы біздің салғырттығымыз ба, біздің идеологиямыздың нашарлығы ма, сондай бір тілге деген құрметіміз, дәстүрімізге деген, дәстүрлі әнге деген құрметі де әлі күнге шейін өзінің деңгейінде болмай келе жатыр деп өзім кейбірде қынжылам. Сосын мына басында керемет үкі болып, сол үкінің бір тармағын сізге жаңағы мен сіздің сұрағаныңызды орындай алмағаным үшін кешірім сұрайым. Мына үкіні ешкімге, басындағы үкісін ешкімге бермейді. Мен сізге сол осы бір тармағын сізге домбыраңыздың басына дерсіз ескерткіш ретінде деп сөйтіп басқа домбыра беріп солай құтылғам. Қазақтың салты ғой ол енді бұйымтайды сұрау, бұйымтайды риза қылу деген сияқты. Енді ондай сәттер енді өте көп. Алматыға келген жылдары, 96 жылдары, өте керемет режиссер ағамыз, Қаныбек деген ағамыз, Қано дейді, сол ағамыз Жамбылдың жастық шақ фильмін түсіріп жатыр екен. Бір күні ағаның үйіндегі апай звондайды, орындай апай звондайды. Ай, сен Жетісуда ән салып жүрген Гүлмайдан Сүндетова емессің бе? Сен ағаң іздеп жатыр деп. Жамбылдың жастық шақ фильмін түсіріп жатырмыз. 16 жастағы қыздың даусын жазатын, Жетісудың әнін білетін, сондай әнші іздеп жатырмыз. Ағаға келіп, біраз әндерімді көрсеттім. Сонымен ол кісі айтты, осы мына фильмдегі, Жамбылдың жастық шақ фильмдегі бүкіл ән, айтылатын ән, сосын жаңағы айтыс. Соның бәрін сен жаңағы жазасың даусын деп. Сонымен ол кезде 40-тамын мен. 40 жасымда сол Жетісудың ана бұрымның рөлін дауысын жаздым. Әншінің фильмде дауысы қалуында өзі бір бақыт қой деп ойлайым. Сөйтіп мен Жамбылдың жастық шағы фильм, көркем фильм, жаңа Жамбылдың Мұхаммеджан, Жамбылды ойнайды, бұрымды Күлнарі ойнайды. Енді соның даусын, бүкіл даусы әні менің даусыммен жазылған болады. Туған жерге сонау 2001 жылы келдім. Атырау облысының жаңа атақты адамдары, Сағын Жалмышып, Азидолес Қалип, жаңағы Илер Жақановсында ағалармен бірге сол талқыммен мен де келдім. Сөйтіп Жетісудан өзімнің туған жерім Атырауға, Атыраудың Нұрмұхан Жантөрин атындағы филармонияға әнші боп келдім. Туған жеріме келгеннен кейін 2003 жылы алғаш концертімді бердім. Махамбеттің 200 жылдық үлкен торқалы тойы өтті. Солған арнап мен Махамбет бабам рухында деген концерт беріп, енді Жетісу жерінде қаланып қалған жаңа актрисалық қабілетім бар ғой. Сондықтан Махамбет спектаклінен үзінді бердім. Жәңгір хан өлгеннен кейін Махамбет Фатима ханымға келіп көңіл айтады. Сол бөлімін алып, шағын спектакльден үзінді бердім. Еңсесі биік ақ орда, еріксіз кірсем деуші едіңіз. Шақыртпай, еркіндеп келіп тұрсыз. Төрді тұрған қанымын қатын етсем деуші едіңіз. Қанымы емес, тұл қатынға келіп тұрсыз. Жанымды жаралап, көңілімді қаралайтындай не жазығым бар еп, батыр. 2003-тен кейін 2008-де концерт бердім. Менің елім деп қою себебім, менің өзімнің туған өлкеме келіп атырғандығым. Туған жерімде және менің елім деген әнім дүниеге келді. Енді туған жерге келгенде біраз әндерім дүниеге келді. Сөзінің автор Нұралы Ажығалип ағамыздың өлең жолдарынан менің деген махаббатым, туған жеріме деген патриоттық сезімімді оятатын ақ қыстауым, нарыным сияқты сынды әндер дүниеге келді. Жұмекен Нажмеденовтың кез келген адамның туған жерге деген патриоттық сезімін оятатын бір керемет өлең жолдарына ән жазуыма тура келді. Сөйтіп менің елім деген ән бір кодовый ән болды, концертті аяқтайтын. сондай әдемі нақышта бір елің жеріңді мақтан ететіндей бір сөзбен ән қабысып атса бір керемет қой енді. Екі мың сегізінші жылы Ақ Кербез атты кітабым дүниеге келді. Сол жаңағы кітаптың ішінде бүкіл баспалардағы, бүкіл жаңағы өзімнің жасаған әндерім, соның бәрін жинақтап, солындай кітап маған арналған ақын жазушылардың біраз арналған арнаулары бар. Өзімнің ұстазымның әрбір жылына концерт берем. 100 жылдығына, 110 жылдығына, 100 жылдығына 2009 жылы концерт бердім. Мәңгілік өнер шіркін, өзіңде мәңгіліксің деген тақырыпта Қарекең арнап бүгін концертімді бердім. Өнер адамы болғаннан кейін үнімізден үстінде жүруім керек. Сондықтан жаңағы халыққа, елге, сол сияқты мына жетім балалар үйіне, кездесулерге барып тұрам, қарттар үйіне, соларға концертімді қолымнан келгенше, себебі мен оларға көбінесе домбырамен ән айтқанды өте жақсы көреді. Сондай кездесулер болды. Елге, жерге келгеннен кейін өзің туған жеріңе де өзің балалық парызың, еңбек етуің. Сондықтан әр 5 жыл сайын концерт беріп отырдым. 2015-те концерт бердім. Әуелей бір ән құсым атты үлкен концертімді бердім. Өзім еліме келгеніме өте ризамын. 2016 жылы Қазақстан телевидениесі арнайы шақырылып, өздері бүкіл бала шағамыз, менің өнеріме қатысты ой пікір айтатын адамдарды қатыстыра отырып, енемді де алып бардым. Сол үлкен дара жол деген, әркімнің дара жолы бар ғой. Менің дара жолымды Астана қаласында 2016 жылы түсірілген болатын. Қанша жыл сахнада жүрсем, сол жылдары еңбегім Құдайға шүкір еленді. Яғни Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері атағы, сонымен бірге ерен еңбек үшін. Ерен еңбек үшін медал деген ол бір мен үшін бір керемет. Сен еңбегінің еленуі. Ал сол сияқты өзің туған жерің, туған еліңе келіп, Исатай ауданының құрметті азаматы атану. Соның ішіндегі ең биік тұратын маған Жетісудың Сарасы, Керекудің Майрасы атанған. Сөйтіп бір хабарлап атқанда бір өзім бір Жетісу Кереку емес, бүкіл қазақтың маңдайына біткен екі өнерлі қызының титтей де болса өнеріне өзімнің ұқсағандығым, соның бейнесін, соның жаңа образын сахнаға сомдағаным. Өзім кейбірде бір риза болам да сол жағынан. Жаңа кез келген әншінің бақытына бұйырмайтын дүние ғой деп ойлаймын. Балаларың ер жетіп, тұрмыс құрып, оларды тұрмысқа беріп, оларды үйлендіріп, келін сүйіп, одан немере көріп, жиен көріп, ол бақытқа жететін нәрсе жоқ екен. Құдайға шүкір, енді мал мен қазақта баланың санын айтпайды дейді, бірақ енді шүкір 5 немереміз бар, 6-сында күтіп отырмыз бұйыртса. Я шүкір, жолдасым Серік Мұхтаров әскери азамат. Заман бір басқа, қазіргі заман өте бір басқа дүние. Біздің кезеңде әннің сөз немен беретін, ән мен сөз әуен бәр байланысып жататынды. Мысалы, біздің кезімізде белгілі бір кеңес болатын. Жаңағы радиоға өткізбеу жөнінде де, телевизиялық хабарларға бұл ән барама бармайма, әннің тексті, әуені, сазы, жазылуы қалай, соның барлығы белгілі бір кеңестен сүзіліп өтілетін. Ал қазіргі кезеңде мен ойлайым, сөзінің ешқандай мән жоқ, әуен екеуі үйлеспейтін әндер. Мысалға алатын болсақ, мына қарабауыр қасқалдақ қазір селкілдетіп айтатын болды. Біздің кезімізде бұл қарабауыр қасқалдақ әні жаңағы бұл қайға қасірет құтынып тұрған. Оны кәдімгі домбырамен езіп, әрбір сөзін айқындап айтқанда керемет ән емес пе ол. Кәдімгі қара бауыр қасқалдақ қайда ұштың пыр-пырлабай деп жаңағы зар жатқанда, не себептен сен солай кеттің? Жаңағы біздің қонай бақсақалымыздың жұмыстан алынуы, жаңағы қайда ұштың, қалқын қайда қалды, қалқын қалды ғой артыңда пыр-пырлап, жаңағы бір сөздердің өзінде бір тұнып тұрған бір жатқан бір тарихи оқиға. Сол тарихи оқиғаға селкілдеп тұрып, жеңіл музыкамен селкілдеп тұрып, билеудің үйлесін таппайды. Ешқандай бір белгілі бір конкурстарға қатысып, жүлде алып, өзін-өзін танытып жатқан бір жұлдызды көрмедім көбісі. Көбісі қалай шығады? Бізде әндерін клиппен, телеэкраннан көбірек шыққан сайын, концертін көбірек көрсеткен сайын адам танымал болады да, халық сол кісілерді жұлдыз деп есептейді. Сол кісі, ал соншама ол жұлдызанда артық қаншама облыстарда әншілер жүр. Қаншама керемет қалыптың ортасында жүргендер бар. Бірақ олар насихатталу жоқ. Сонда ешкім білмейді оларды. Танытты жармайды. Адам болмысы, өзінің болмысы жаратылысы қандай болса, өнерде де, өмірде де сондай болу керек деп ойлаймын. Себебі оның жасырын нәрсе болмайды. Бұл бәрі шынайы болу керек. Өнер бірақ өнерді эстетикалық талғам деген болады. Эстетикалық сезім болады. Өзіңнің талғамыңа қарай киім киісің болсын. Ал енді өнерде бір басқа мылай киім киіс жағы болсын, саханаға шығу. Ал енді қарапайым, өзіңнің жанұяңның, келген ортаң, келім болу, семьяңның, жанұяңның, ененің бабын табу, көңілін табу, ағайын туыстың көңілін табу, қоршаған ортаңның ортасында болу. Сен енді жанұя болғаннан кейін сенің төріңде отыратын адамдарың, ағайының, есігің алдында жүретін адамдарың, бәрін өйтіп, бәрін жасайтын әйел адам. Ағайынды ағайын қылатында, туысты туыс қылатында. Сондықтан ол әйелдік болмысыңды да ұмытпауың қажет. Жалпы мен енді өнерде болғаныма, осынша жыл өнер саласында еңбек еткеніме, Жетісу жерін көріп, өзімнің туған топырағымды еңбек еткен, азды көпті еңбегімді елім, халқым бағалағаны, соның барлығына Құдайға шүкір тәубе етем. Кез келген нәрсе оңайшылықпен келмейді. Өмірдің өзі күрес қой. Күресе білуің керек. Қиындықты да жеңе білуің керек. Еңбек ете білудің өзі де күрес. Еңбек етпесең, сен шіп жемейсің. Еңбек ету, жалпы қиындыққа мойымау, алға жүру, соның бәрі де майданның ішіне кіреді деп ойлаймын. Сондықтан менің атым өзіме сайыс қойылған сияқты.